Қай ұлттың жігіттері нағыз жігіттер? Казахские мужчины, да, казахи. Потому что я чище, прям казахи. Казахские мужчины, да, казахи. Потому что я чище, прям казахи. Қазақтың жігіттері бірінші орында. Да. Олай емес. По-любому, да. Вау. Қазақтың жігіттері бірінші орында. Да. Олай емес. По-любому, да. Секс символ кім? Қайрат Нұртас. Нет. Тәуекел Мүсілім. Нет, нет. Илья Ильин. Нет, нет. Затбек. По-любому, да, да. Казахские мужчины сильнее, умнее. Казахские мужчины найдет решение. Казахские мужчины все желают счастья. Иностранцы чище. Давайте, до свидания. Саған.